сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар біздің бүгінгі тақырыбымыз неолит жаңа тас ғасыры біздің бүгінгі сабақта меңгеретініміз бірінші тақырып бойынша жаңа сөздерді талдау екінші неолит дәуірінің басқа дәуірлерден айырмашылығын қарастыру неолит дәуірі дегеніміз не деген сұраққа қарастыратын болсақ неолит яғни yani new жаңа лит тас жаңа тас дәуірі бұл бізде шамамен біздің заманымыздан бұрынғы бес мың үш мың мыңжылдықтарды қамтитын тас дәуірінің ең соңғы тас дәуірі болып табылады неолит дәуірінің ерекшелігіне келетін болсақ бұл бізде қалыптасу мен аяқталуы жер шарының әр жерінде әр түрлі болғандығымен ерекше көбінесе көп бізде осы еуропада азияда және африкада таралған болатын енді еңбек құралдары сіздерде сұрақ болуы мүмкін біз неге палеолит мезолит неолитті бірге қарастырмаймыз неге бөлек бөлек қарастырамыз деген соған нақтырақ жауап бізде осы ерекшеліктер бірінші нелиттің ерекшелігіне келетін болсақ ол бізде еңбек құралдары еңбек құралдарында бізде тегістеу бұрғылау және де аралау секілді жаңадан әдістер қолданған болатын ал біз бұған дейін мүлдем осындай әдістерді қолданбадық келесі екінші ерекшелік аңшылықтан мал өсіруге терімшіліктен егіншілікке көше бастаған болатын үшінші ерекшелік жаңа еңбек құралдары қалыптасты оның ішінде неолиттің үлкен жаналығы болып табылатын әрине дәні күш. төртінші ерекшелік қыш ыдыстарының жасалуы жалпы неолитті ғалымдар бізде қыш құмаралар заман деп те де атайды біз қыш құмыраны көбінесе дәнді дақылдар сақтауға және оларды пайдалануға қолданған болатынбыз келесі бізде қоғамдық бірлестіктер бәріміз білетіндей ең алғаш қоғамдық бірлестік бізде тобыр ал неолитте бізде дамығандығы рулық қауым болып табылады рулық қауымның ерекшелігіне келетін болсақ бұл жерде адамның саны өрте көп артқан болатын яғни демографиясы көтерілді және рулық қауымды бізде басқарғандар аналар яғни матрихаттар көбірек көп басқарған болатын ал олардың осындай қоғамдық білесістер болғандығын дәлелдейтін әрине бізде археологиялық мәдентер болып табылады Келесе, жерлеу ғұрыптары әрине жерлеу ғұрыптарының өзі де бізде кіреді мына жерде суретте көрсетілгендей бізде моншақтың және де моланың суреттері тұр ә, бұл жерде мон, ә, моншақ дегеніміз яғни адам бұл дүниеде нені қолданды соны сонымен бірге жерленген болатын мысалға адам бұл дүниеде жылқыны немесе тағы да бұйымдарды қолданса бірге жерлеген болатын жерлеу орны тағы бір ерекшелігіне келетін болсақ адамның басы шығысқа қаратылған болатын неге себебі бұл адамдардың күнге тамығандығын білдіреді тағы бір ерекшелігі жерлеу ғұрыптарында бізде мәйіт толық өртелмеген болатын келесі ерекшелік бізде киген киімдері біз бұған дейін мүлдем адамдардың киген киімдерін қарастырмадық ал неолиттің ә, киген киімдеріне назар аударатын болсақ сары түс бұл бізде ғалымдардың айтуы бойынша адамдардың күнге табынғандығын да білдіреді екен келесі бізде нақтырақ неолиттің тұрақтар орналасу сипатына қарай төртке бөлінген яғни yani, тұрақ дегеніміз бізде үйлері бұлақтық өзендік көлдік және қарап тұрсаңыздар бұл бізде көбінесе көп судың жағасында орналасқандығын көрінеді ал су жағасында орналасқандықтан бізде әрине мал шаруашылығы және де егіншілік жақсы дамитындығы анық келесі бізде неолиттік тұрақтар яғни қазақстан бойынша қай жерлерде қамтыған екен біріншісі шығыс қазақстанда ол әрине ус нарым орталық қазақстанда қарағанды және де солтүстік қазақстанда пенке болып табылады келесі неолит дәуірінің жаңалығына келетін болсақ біріншісі жаңа айтып өткендей тас өңдеу әдістері жетілді бұл бізде аралау және бұрғылау екіншісі ыдыс жасау ә, үйренді яғни қыш құмыралар заманы дейміз үшіншісі жабайы аңдарды қолға үйрете бастады суретте көрсетілгендей бұл бізде тек сиырларға ғана емес төрт малға қатысты және де ең алғашқы қолға үйретілген бізде ит және де жылқыға байланысты төртіншісі егіншілікпен айналыса бастады бесіншісі кен өндірісі пайда бола бастаған болатын енді нақтырақ неолит дәуіріне саяққа жасай кетсек бірінші қарап тұрсаңыздар неолиттік адамдар бұл бізде суретте назар аударатын болсақ мынадай қорытынды шығаруға болады біріншіден ер адамдардың қандай жұмыспен айналысқандығы бұл бізде аңшылықпен әрине Екіншісі, екіншіден киген киімдеріне назар аударатын болсақ жаңағ мен айтып өткендей күнге табынғандығын білдіреді үшінші ерекшелікке назар аударатын болсақ бұл бізде ру болып өмір сүргендігін көруге болады және төртінші бұл бізде қоғамды аналардың яғни матриархаттар басқарғандығын да көруге болады екен келесі тасқа қашалған суреттер бізде пиктография және петроглиф деген екі ұғым шығады бұл бізде тасқа қашалған суреттер және тасқа жазылған жазулар суретке назар аударатын болсақ бірінші суретте адамдардың жануарларды аулағандығы және қандай құралмен бізде садақпен аулағандығы көрініп тұр яғни бұл бізде аңшылықтың қатты дамығандығын көрінеді келесі бізде баспаналар яғни тұрақтары үйлері бізде баспаналар үшке бөлінеді жер үстінде өзеннің жағасында және жер астында бірақ жаңа айтып өткендей бізде ең көбінесе көп тамығандығы, әрине өзенін жағасында судың жағасында көп тамыған еді мынау жердің астындағысына назар ауатын болсақ мәйтті үйдің жер, ішінде жерлеген болатын келесі діни нанымға байланысты мүсіндер бізде ерте заманда діни нанымдарда үш діни наным болды иә татимизм фитишизм анимизм татимизм өзінің шығу тегін жануармен байланыстыру болатын болса бізде мына суретте көрсетілгендей бұл бізде фетишизм. фитишизм дегеніміз жансыз нәрсеге сену мысалға суретте көрсетілгендей тасқа немесе ә, күнге сенуді біз фитишизм деп атаймыз яғни нелейте адамдар осы фитишизмге табынған болатын келесі енді сіздерге кері байланыс жасасам бүгінгі өткен тақырып бойынша бірінші сұрақ Нерет кезеңін қалай атаймыз а қыш құмара жасау кезеңі б өндіруші шаруашылыққа көшу с егіншіліктің қалыптасқан кезеңі д мал шаруашылығы кезені. дұрыс жауабы а қыш құмыра жасау кезеңі келесі сұрақ матрахат яғни аналық құру қоғамды басқару күшетілді. Қай, қай дәуірде а ерте тас ғасырында в кейінгі тас ғасырында с неолитте д мезолитте дұрыс жауабы с неолитте келесі сұрақ неолит кезеңін тас өндеу тәсілі а микролиттер жасау в құрамалы құралдарды жасау с өзек тастарды өңдеу д жылтырату әдісі дұрыс жауабы д жылтырату әдісі неолит кезеңінде шаруашылықтың қай түрі қалыптасты а өндіруші в тұтынушы с томаға тұйық д кешенді е жеке меншікті дұрыс жауабы а өндіруші неолит дәуірінің басты жетістігі а балшықтан істелген ыдыс в сүйектен істелген ыдыс с тасқа сурет салу д тұтқасы бар құралдар Дұр шауабы а балшықтан істелген ыдыс енді сіздерге үйге тапсырмаға тақырыпты толық оқып шығып және де неолиттің негізгі ерекшелігі атты эссе жазу назарларыңызға рахмет